16-шы зертханалық жұмыс, бірінші тәжірибе. Сірке қышқылының индикаторға әсерін бақылаймыз. Бізге қажетті реактивтер: сірке қышқылы, индикатор қағазы. Сынауыққа 1 мл сірке қышқылы ерітіндісін құямыз. Оған индикатор қағазын саламыз. Ерітіндінің pH мәнін анықтаңыздар. 16-шы зертханалық жұмыс, 2-шы тәжірибе. Бізге қажетті реактивтер: сірке қышқылы, магний, мырыш түйірі. Екі сынауыққа 1 мл-ден сірке қышқылын құямыз. Оның біреуіне мырыш түйірін саламыз. Сынауықтағы газдың бөліну жылдамдығына көңіл аударамыз. Екінші сынауыққа магнийді саламыз. Газдың бөліну жылдамдығына көңіл аударамыз. Реакциялардың жүру жылдамдықтарын салыстырып, тиісті қорытынды жасаңыздар. Тиісті реакция теңдеулерін жазыңыздар. Он алтыншы зертханалық жұмыс, үшінші тәжірибе. Сынауыққа 1 мл натрий гидроксидінің ерітіндісін құямыз. Оған бірнеше тамшы фенофталин тамызамыз. Не байқадыңыздар? Ал енді ерітінді түсізденгенше сірке қышқылын қосамыз. Сірке қышқылы натрий гидроксидімен әрекеттескенде қандай заттар түзіледі? Тиісті реакция теңдеулерін жазыңыздар. 16-шы зертханалық жұмыс, 4-шы тәжірибе. Сынауыққа 2 мл сірке қышқылының ерітіндісін құямыз. Оған 2 мл натрий карбонатын қосамыз. Не байқадыңыздар? Тиісті реакция теңдеулерін жазыңыздар.